Үкімет резервінен отбасы банкке 50 миллиард теңгеге жуық қаражат бөлінуі мүмкін. Әзірге құжат ашық үкімет порталында талқылауға жіберілді. Тиісті қол жиналатын болса, қаржыны алдын ала және аралық тұрғын үй қарыздарға жұмсау көзделіп отыр. Экономика жаңалықтарының шоушысы Мерей Мұратханқызы сабақтайды. Рахмет, Марал. Көпшілік құжатпен ашық үкімет порталында 26 қазанға дейін танысалады. Индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі үкімет резервінен 49,19 миллиард теңге бөлуді қарастырып жатыр. Құжатта жоба игерілмеген қаражат есебінен жүзеге асырылатыны айтылған. Бөлінетін құжат қаржылық 5% мөлшерлемемен 5 мыңға тарта қарыз беру көзделіп отыр. Құжаттың толық мәтіні ашық үкімет порталында орналастырылады. Банк демекші елде өздерін ұлттық банк қызметкері ретінде таныстырып жүрген алаяқтар пайда болды. Олар деректер толтырылған жалған құжаттарды көрсетіп, барынша сенімге кіруге тырысады. Осы ретте ұлттық банктың жеке тұлғаларға қызмет көрсетпейтінін және халықпен ақшалай есеп айырыспайтынын еске саламыз. Егер сізге күдікті адамдар хабарласатын болса, әңгімелесуді дереу тоқтатып, 1477 нөміріне хабарлау керек. 8 айда елде 14 мыңға жуық алаяқтық дерегі тіркелді. Бұл былтырғымен салыстырғанда 12%-ке аз. Бірақ алаяқтықтың түрі көбейген, әсіресе онлайн сауда желеуімен көпшілікті сан соқтырып жүргендер баршылық. Қаңтар-тамыз аралығында құзырлы органдар 4,5 мың қылмысты әшкереледі. Ішкі істер министрлігінің кибер қылмыспен күрес орталығы бастығының орынбасары Рүстем Дүсетаевтың айтуынша, алаяқтарға алданған азаматтар 8 миллиард 800 миллион теңгені желге ұшырған. Олардың көбі Астана, Алматы қалалары мен Қарағанды өңірінде тұрады. Жыл басынан бері алаяқтыққа жол берген 500 адам ұсталды. Оның 14-і интернет арқылы 120 жұмысқа әрекетті жүзеге асырған. Бүгінде елде бірқатар өкілетті орган алаяқтықпен бірлесе күресе бастады. Халықты ақпараттандыру жұмыстары белсенді жүріп жатыр. Қаржылық нарықты реттеу және дамыту агенттігінің өкілдері азаматтарға жеке деректерін белгісіз адамдарға бермеуге кеңес береді. Осы онлайн сауданың машақаты көп. Келесі жылы әлемдегі электрондық саудагерлер алаяқтардың кесірінен 48 миллиард доллар жоғалтуы мүмкін. Юнипер Ресерч сарапшыларының айтуынша, құйтырғы әрекет 16%-ке өседі. Себебі жаһанда төлемнің балама түрі көбейген. Дені күмәнді. Сарапшылар әсіресе Солтүстік Америкадағы жағдай күрделі болатынын айтады. Алаяқтық аударымдардың жартысынан жуығы дәл осы өңірде тіркелген. Алайда елде әлем бойынша банк қызметтерін ресми алып отырған азаматтардың үлесі 7%-ке де жетпейді екен. Менің айтарым осы, экономикамыз қуатты, күндеріңіз шуақты болсын.